Қайырлы күн, бізде бүгін жаңа жарнама. Көктөбе ауданы, қазіргі атауы Астана 2. Көретін пәтер 3 бөлмелік, бірінші қабатта орналасқан, жалпы ауданы 72 шаршы метрді құрайды. Үйдің салынған жылы 2016, материалы кірпіш. Жалпы жаңадан салынған район баршамызға белгілі. Өте сапалы, әдемі үйлердің бірі. Осы ауданда барлығы жаңадан салынған, жаңа аудан болғандықтан. Және үйдің ауласында балалар ойнайтын ойын алаңы бар. Енді пәтердің ішкі бетіне қарай өтіп, подъездбен және пәтердің бөлмелерімен танысып шығайық. Үйдің подъезді таза. Үйдің кіреберісі. Жалпы үйдің бөлме саны 3, атап кеткеніміздей, ал жалпы ауданы 72 шаршы метрді құрайды. Үйдің проектісі бөлек, яғни раздельный, өте жақсы проект. Ұзын коридор, осындай. Осы ұзын коридордан бөлмелер тараған. Үйдің кіреберісі, жаңа атап кеткендей, кіреберістен солға қарай ең алдымен үйдің санузелдері, үйдің әжетханасы, обой жапсырған, ал едені кафель, және одан кейін үйдің жартылай кафельденген жуыну бөлмесі. Бұл жақта сулар өте жақсы ағады осы районда. Және осы кіреберістен тура солға қарай үйдің ас бөлмесі. Жалпы үйдің жөндеу жұмысы өте жақсы, ұқыпты, таза. Ас бөлмесі кең, байқап тұрғандарыңыздай. Және үйге кіреберіске қарама қарсы үйдің қонақ қабылдайтын бөлмесі. Өте ұзын. Шамамен 7-де 4 шаршы метр, яғни 28 шаршы метрді құрайды. Осы қонақ бөлменің арғы тұсында үйдің лоджиясы орналасқан. Енді жатын бөлмелермен танысатын болсақ, ең бірінші түпкі бөлмеде кіреберіске қарама қарсы үйдің бірінші жатын бөлмесі. Үйдің едені линолеум барлық бөлмелерінде, және еденнің асты бетон, яғни стяжка. Осы бөлмеден шығып оңға қарай үйдің қоймасы. Қоймасы да кең, біршама зат сыйымдылығымен. Енді екінші жатын бөлмемізге қарай өтеміз. Ал бұл үйдің екінші жатын бөлмесі. Обой жапсырылған бұл бөлмеге де. Ал мына тұста үйдің аула беттегі көрінісі. Жалпы үйдің барлық бөлмелерімен танысып шықтық. Үйді көру бойынша төменде көрсетілген телефон номеріне хабарласыңыздар. Назарларыңызда болған 12-ші үй, бірінші қабатта 3 бөлмелік пәтер.